Ассалому алейкум, ардақ тағайын. Далаға жайып көк жібек, өзен боп өзі мөлдіреп, гүл болып қызыл желбіреп, көктем сұлу келеді, құшағын жайып елжіреп. Жылғысымен қиқулап, бұлағымен бұрқылдап, көктем сұлу келеді, балбыратып денені, бойды билеп сыйқырлап. Өмірді өлеңмен өрген қазақтың ұлы ақыны Сырбай Мәуленов көктемді осылай жырлайды. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Міне, ұлыстың ұлы күні Наурызда таяп қалды. Бүгін жұма, Наурыздың 20-сы. Бүгінгі хабарымызда белгілі қаламгер Любовь Шашкованың жарық көрген кітабының мазмұнымен танысып, Темірбек Жүргенов атындағы көркем өнер колледжі студенттерінің өнерін тамашалап, қазақ халқының саятшылықта қолданған құралдарының ерекшеліктеріне мән беріп, ғажайып өнердің сырына бойлай аласыздар. Қайырлы таң, қазақ елі. Ал енді еліміздің өрлеуіне ықпал еткен 20-шы наурыздың маңызды оқиғаларына оралсақ. 2007 жылы 20-шы наурызда Алматыда Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының иегері, Қазақстанның халық әртісі Әмина Өмірзақованың өмірі мен шығармашылығы жайлы сыр шертер жазушы Сейілғазы Әбдікәрімовтің кітабы жарық көріпті. Иә, ғажайып сахна тарланы сомдаған қайталанбас әйел образдары қазақ көрерменнің жадында мәңгі сақталары сөзсіз. Қуанышалы 2008 жылы жазушы Ғарифолла есімнің «Жар жағасатты» кітабының таныстырылымы өтіпті. Кітаптың бірінші бөліміне қаламгердің Адам Ата мен Хауа Ана, Платон, Шыңғысхан жайлы кеңес үкіметі кезіндегі оқиғалар мен 30-шы жылдардағы ашаршылыққа байланысты новеллалар топтастырылса, екінші бөліміне Қорқыт Ата, Қожа Ахмет Яссауи, Руми, Жүсіпбек Аймауытов, Уильям Фолкнер, Шыңғыс Айтматов жайындағы эсселер кірген екен. Ал 2010 жылы Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде «Туй ұқық және теркін» атты байырғы түркі ескерткіштерінің ашылу салтанаты өтті. Ресми шараның соңында ұлы қолбасшы түркі тарихының жарқын тұлғасы Күлтегін Батырдың өміріне арналған деректі фильм көрермен назарына ұсынылды. Өте жақсы, құрметті көрермендер, ұлыстың ұлы күні наурызды мерекелейтін уақыт жақындап келеді. Білім және мәдениет арнасы алда келе жатқан күллі түркі жұртының асылғасын асы ұлыстың ұлы мерекесі наурыз мейрамын ұлықтап, оны лайықты атап өтуді насихаттау мақсатында наурызшыр ақындар мүшайрасын өткізуде. Ақпан айының басынан ақындарымыздың наурызға арнаған өлеңдерін қабылдау жүріп жатыр. Ұлттық әдет ғұрып, салт дәстүрімізді ардақтап, ұлыстың ұлы мерекесі наурызды ұлықтап, жыр бәйгесіне қосылудың сәтін жіберіп алмаңыздар. Өлеңдеріңізді білім және мәдениет телеарнасының www.mtv.kz сайтына немесе наурызшыр 2015 электронды поштамызға жолдауларыңызды өтінеміз. Ал енді шабытын шағықтып сөзден жыр өрген ақындарымызға тек қана сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды әріптестеріміздің дайындаған бейне сюжетімен әрі қарай жалғастырамыз. Жазушы Любовь Шашкова осы жолы жарық көрген «Маған өзің жайлы әңгімелеш» атты еңбегін бірегей тұлғалардың өмір тарихын суреттеген нәзік сырларымен айшықтайды. Монологтар мен өрілген деректі повестерде Қазақстанның танымал мәдениет қайраткерлерінің әсерге толы естеліктері алғашқы жолдарынан оқырманды үйіріп әкетеді. Өйткені әрбір кейіпкердің жеңістері мен сәтсіздіктерін, қуанышы мен мұңын баяндар боямасыз өз ақиқаты бар. Өзіндік үн атты тараудан біз халық суретшісі Гүлфайрус Исмаилованың құдіретті өнердің алдындағы шаттыққа толы дауысын, КСРО халық әртісі хор дирижері Анатолий Васильевич Молодовтың монологтарынан толассыз еңбекпен қалай ынталанып отырғанын білеміз. Бұл кітапта Александр Довженконың пікірінше кеңестік киноның шығыстан шыққан жұлдызы, тұңғыш әйел кино режиссері, қарала кино повесінің кейіпкері Дариға Байжұманқызы өзінің өмірін айшықтаған 20-шы ғасырдың қасіретті оқиғаларын толқи отырып әңгімелейді. Ал Мария Бушмакина Титова өзінің жұбайы ақын Николай Титов екеуінің сүйіспеншілікке толы өмірлері жайлы сыр шертеді. Менің ойымша, барлық кейіпкерлерді біріктіретін аса мазмұнды шығармашылық өмірлер екені даусыз. Олар үшін өмірдің мәні шығармашылық. Олар биік мұраттарға ұмтыла отырып, өнерде аса жоғары жетістіктерге қол жеткізді. Егер адамдардың арманы асқақ, мақсаттары мығым болса, олар үлкен биіктерді бағындырады. Олар жанкештілік пен еңбек ете отырып, өзгелерден де соны талап еткен. Шығармашылықтың табиғатын, оның мәнін ұғынып алмай түсіну мүмкін емес. Бұл кітап автордың нағыз суреткерлердің әлемін тереңдеп зерттеуінің арқасында дүниеге келген. Любовь Шашкова поэмалар мен публицистикалық шығармалардың 9 өлеңдер жинағының авторы.
ұлттық мәдениетімізге өлшеусіз еңбек сіңірген талай тұлғалардың өмірі туралы тартымды дүниелерді өмірге келген қаламгер. Ол таңғажайып тағдырлары бар бірегей тұлғалармен кездескен сайын кеудесін қуаныш кернеп, ынталана, шабыттана түсетінін жасырмайды. Көркем әдебиетпен айналыса отырып, көптеген тұлғалар мен олардың еңбектерін зерттейсің. Олардың жан дүниесіне бойлаған сайын, оларға деген құрметің арта түседі. Меніңше құштарлықсыз еш нәрсе істеу мүмкін емес. Бұл кітап шын мәнінде сүйіспеншілік, шығармашылыққа, өмірге құштарлық жайлы сыр шертеді. Любов Шашкова Белоруссияда өмірге келген, Ресейде тұрған, 70-ші жылдары тағдыры оны Қазақстанмен қауыштырады. Осы жерде оның шығармашылық өмірбаяны қалыптасады. Сыншылардың пікірінше, Шашкованың поэзиясында Белоруссияның ұлттық әуені сезіледі. Любов Шашкова, Қуандық Шаңғытбаев, Сырбай Мәуленов, Қалижанбек Қожин сынды қазақ ақындарының, ұйғыр және белорус ақындарының жырларын орыс тіліне аударады. Оның «Азаттықтың қос қанаты» атты жинағына «Таңдаулы» деген соңғы өлеңдері топтастырылған. Мен өзімнің жинағымда «Азаттықтың қос қанаты» деп атадым. Мені шабыттандырып отырған күш тамыры терең, белорустық тегім және қуатты Қазақстаным. Белоруссия менің отаным болса, бұл жер менің балаларымның отаны. Сондықтан мен түп тамыры Белоруссиядан бастау алған Қазақстан ақынымын. Считаю, что я казахстанский поэт, но белорусскими корнями. Қуаныш кезінде көрерменнің көз айымына айналған тамаша ойын сауық отауының өмірге келуі көптеген халықтарда әзіл сықақ театрының құрылуына ерекше екпін сыйлады. Дұрыс айтасың. Қазақтармен төскеде малы төсекте басы қосылған қырғыз халқында да дәл осындай әзіл сықақ театрлары өмірге келді. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қырғызстандағы Жоралар әзіл сықақ театрының жетекшісі ақын Жылдызбек Әбдірайымов біздің студиямызда қонақта. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Енді қазақтардың тамаша әзіл сықақ театры 1978 жылы ойын сауық телевизиялық бағдарлама ретінде көрерменнің көз айымына айналғаны бәрімізге белгілі. Ал қырғыздардың мұндай театры қашан құрылды? Әме бізге шейінке ақсақалдардан, ұлы ағалардан, үлкен ағалардан Асан Құшаршенов деген ағамыз бар еді. Біздің тамашаны ұшыл 60-70 жылдар бастаған ұшыл кесе. Келдебек Ниязов, Асан Құлшарсенов деген ағаларымыз бастаған. Адан кейінке жолды ұшыл Гүмендір Абылов, Аралаш театры солар ұлантып келеді. Адан кейін ең кішкентай группа ұшыл Жоралар, Бештапан деген сияқты да. Қазақ тамашасын өмірге алып келген Лұқпан Есен мен редактор Қойшығыл Жылқысиев ағамыз екен бәрімізге мәлім. Жалпы кейін уақыт өте келе осы тамаша әзіл сықақ театрының репертуары белгілі бір дағдарысқа ұшырады. Сіздер айтып отырған Қырғыз елінде де осындай әзіл сықақ театрлары репертуарлық дағдарысқа ұшырады ма, әлде қалай? Қазақ менен Қырғыздың тамашасында ұқсастық бар өте. Бұл жерде бізде сатирик ақындар, сатирик қодулар көп. Ошылар жаңы нәрселері жазып тұрады, заманға жараша, заман қалай болса солай сатира шығады. Тұңғыш деген театр болған бар, азыр ошыл тамаша театры. Бізде дағы ошыл тамаша театрлары қазақтықында әлі оқсыз. Жалпы осындай әзіл сықақ жанрын халық қалай қабылдауда бүгінгі күнде? Еме тамаша, бардық жерде тамаша бірінші орында тұрады. Қырғызстанда да ұшыл негізі құдылдарға, тамаша театрына ел айуа беріліп көрген, көп келген массовый түрде ұшыл тамаша театрлар тұрады. Жалпы сіз театрдың жетекшісі ретінде театрдың репертуарын қадағалайсыз. Көрерменді жалықтырып алмас үшін не істейсіздер? Театрдың тың ізденістер жайында айтып беріңізші. Біз үлкен чоң театр емеспіз, бір 6 кеше істейді. Жоралар деген ұшыл Достор деген сияқты. Ұшыл Жоралар театрынан тоғынан шыққан Мирлан Баяков деген жаңа Қызыл Өрікті айтып шыққан жігіт. Қазір Қырғызстанда белгілі әнші, Қазаққа да белгілі әнші. Ұшыл жігіт Жоралар тоғының солисті. Адан кейін мына Алтынбек деген парадис жігіті өз мына өткенде еле недавно бір жұма, бір 5-6 күн бұрын Қырғызстанда қодылар конкурсы бойынша пародия жанрдан
баш жүлдөнү жеңип алды. Баракелде. Ушул жоролор театрынан жакшы кыргызга, казакка жакшы сатираларды арнап жүргөн жигиттер чыгып атабыз. Бүгүн дагы ушул Шаншар театрынын 20 жылдыгына келдик. Уалибек Абдыраимов деген эки оосунун фамилиябыз окшош. Биздин ушул Казакстандагы устасыбыз. Ошол кишинин Республика сарайында концерт койду. Эки ирет эл жакшы келди. Ошол агайын куттуктап биз Кыргызстандан келдик. Жакшы болду концерт. Биздин жаңылыгыбыз ошо, жыл сайын бирден концерт коебуз. Кыргызстандан жылына бир ирет концерт коебуз. Отчеттук. Мынау жаңа айтып кеттик кой, Тамаша театрынын иргесин Лукман Эсен агаларыбыз каалагандан бери бүгүнкү таңга дейин ар облуста бизде бир нече театрдан бар, Азизхак жанрындагы. Ягъни ол белгилүү бир бәсекелестик туугузат. Сиздер жакта калай, сондай бәсекелестик барбы? Жалпы Азизхак театрларынын саны канча? Бизде Рахман Разыков деген үлкөн агабыз бар. Ошонун групп 5 тапан, 5лик, 5 кемпер деген солай группалары бар. Анын дагы Аралаш деген театр бар. Күмөндөрдүн күлкүсү деген Күмөндөр Байкенин өзүнүн театры бар. Бир 7-8 ушул тамаша театры бар. Ушулардын арасында биз да барбыз дегендей эл ичинде. Казактарда деле билебиз, ушул Базар Жок театры, Шаншар, Алдараспан, Шымкент шоу, көп театрлар бар, Сатира театры. Сол сыяктуу бизде дагы тамаша театрлар бар. Туңуш театры деген сыяктуу. Коюлумдардын сәттүү өтүүү неге байланышты? Әзілдердің сапасына ма, актерлердің шеберлігіне ме, одан басқа тағы да қандай факторлар қойылымға әсер етеді? Осы жайында айтып беріңізші. Сатирада бірінші рет бір маңыз болуш керек, бір идеяны беріш керек. Ошол себептен адамның жашоо қалай жашайды, қандай тұрмыс болуп атады азыр. Ошону өзүнө элден алган нерсени өзүнө көрсөтүп бериш керек. Ошо тегерегинде ойлонабыз, ошонун тегерегинде ой жүгүртүп, анан элге алып чыгабыз. Жалпы мына сиздердин Жоролор театрынын курулганына канча жыл болду? Сиздерде да азыр бизде андар айтылып жүрөт го. Чубак Сатаев, Бек Борбиев, Түгөлбай Казаковдордун андары казактага, кыргызга айтылып жүрөт. Ошол сыяктуу биздин композитор агабыз бар, Сыймык Бейшекеев деген. Сыймык Бейшекеевдин группасында иштеген жигиттербиз. Үлкен композитор. Ошонун группасы. Яны ан айттыңыздар ма, элде болсо Азизхак жанрында? Биз асил эми тамашасын койшук ортодачы. Аларды айтып биз тамашасын коебуз. Ошо жерде жүрүп түзүлгөнбүз. Ошо бул жигиттер, мен жанымда, касымдагы балдар, ошо театрда актёрлук билим алган балдар, жигиттер анын деп ошо жерден Жоролор деп группа түзүп чыкканбыз. 8 жыл болду. Кудай берсе, эми 10 жылдыгыбызды 2 жылдан кийин белгилейбиз. Ошо кыргыз казактын куудуларын үлкен агалар чакырып жакшы проект менен өткөрөлү деп максат кылып атабыз. Тамаша, мынау жалпы театрыңыздын курамындагы артисттер билим алган артисттер ме? Мисалга биздин Алматы қаласында Қазақ ұлттық Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясы бар. Яғни ол жерде актерлікті үйрететін шеберлер бар. Жалпы сіздерде қалай ол жағы? Театрға келіп жатқан жастар, Әзілхан жанры болсын, жалпы драма театры болсын. Менден басқасын, ошо мен жетекші болғаным, жетекшімін, менден басқа 3 жігіт. Жаңағы Қызылөрікті айтты, анда айтқан Мирлан Баяков, Алтынбек, Есенбек бар. Профессиональный актер жигиттер театрда окуган булар. Яғни өнер ордасын бітірген актер спектакль ойноп жүргөн жигиттер. Өздөрү мен окуган эмесмин, мен башка тармакта эми окуган, башка тармакта вообще чыгармачылыкка тиешеси жок. Бирок эми Кудай тааланын кичине буйругу экен, ошо менен аралашып калганбыз. Жанында жигиттер, касымда жигиттер бар, профессиональный актер адамдар. Енді сұхбаттың басынан бері жаңа Қызыл өрік ән жайында айтып отырмыз. Көрермендердің бірі білсе, біреу білмес. Сіз осы әннің авторысыз. Жалпы осы бағытта, яғни ағындық бағытта қандай жаңалықтар болып жатыр? Қызыл өріктің текстін жазған, сөзін. Обоның Мирлан Алықұлов деген жігіт жазған, айтып шыққан ошо Мирлан Баяков деген бісінде өзі айтып шыққан. Қазақтарда татарлар, азы татарлар айтып бастаптыр. Эми ақын, өтө үлкен ақын болмасам да, эми өз үстүн дараметүшке жараша ыр жазып жүрөм. Жазам да эми. Бир эки ырым ушул Казакстандарды алып жүрөт. Тамаша, мынау жаңа жогоруда айтып өттүңүз.
Жалпынау сатира жанрында Қазақстан мен жаңағы қырғыз ел мемлекеттерінің репертуары ұқсас. Және де біз келіп жаңағы мысалы өзің айтып өттіңіз, осының алдында Шаншар театрының 20 жылдық концертімен құттықтап кеттік деп. Сондықтан енді сіздің қазақ сатира жанрында тілді түсінетініңіз белгілі. Ал сатира жанрынан бөлек қазақ халқының өнерінен бір хабарыңыз бар ма? Яғни әдебиеттен болсын. Еме дұрыс. Бұл қазақ ақындарынан сатирасынан басқа шо айтыскер ақындарын білем емес. Аға қарай ле бұл әдебиетте жүрген үлкен талантты ағаларымыз біреуіміз көз өтіп кеткен. Мен жас кезімде бала шағымда Абай жолын оқыған Мұхтар Әуезов жазған, Абай Құнанбаев жөзінде жазған жаңағы Абай жолы кітебін екі томдығын оқығам. Тамаша. Аға қарай адам қарай ле бұл Олжас Сулаймовтың Азия кітебін орыс жазын оқығам. Жана Мұхтар Шахан ағамыздың кітептерін оқығамыз. Анан өткен жылы ұшу Қазақстанға келсем, маға Мұқағали Мақатаевтың Таңдалмалар деген кітебін белек қылған, подарок қылған қазақ достарым. Тамаша. Ошол Мұқағали Мақатаевтың ырларын аябай оқуым, арасынан айтып жүрем. Жақсы маға қазақ қырғыздың әдебиетін өте білбесем дағы емес, алым жетсінше білем. Тамаша. Олай болса, мүмкін тілек ретінде Мұқағали Мақатаевтың өлең оқып берерсіз. Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерінен бар білбесем да мына қара шалғы, 30 жас, қайран жеңгем деген ырларым білем. Қайран жеңгем деген ырынан бір куплет оқып берейін. Бәрекелді. Су сұрасам сүт берген, айран берген, қартайып қалыпсың ау қайран жеңгем, қарғаны валетінде едірейіп, қасыңда мынау біреу қайдан келген деген сияқтырларын білем, да? Сіздің еліңізде ол Әзіл Сықақ театрлары жалпы менің түсінігім бойынша үлкен танымалдылыққа ие. Демек, сіздер тек қана қырғыз елінде емес, сонымен қатар басқа мемлекеттерге гастрольдік сапарларға да барып тұратын шығарсыздар. Осы жайында бізге айтып берсеңіз. Біздің қырғыздар әзір Қазақстанда, Россияда диаспоралар бар. Россияның ұшыл бардық шарларын қыдырғанбыз. Қытайда қырғыздарға барғанбыз. Қытайда қазақтарда бар ма? Ошол сияқты қырғыздарда да бар. Өткен жылы ошо Кореядағы қырғыздардың шақыруымен барып келдік. Шетке шығып тұрамыз. Жұлдызбек мырза, мынау біздің таңғы көрерменге өзіңіздің бір өнеріңізді паш етіп, бір өлең оқисыз ба? Әлде Әзіл Сықақ жанрынан бір тамаша бір көріністің үзіндісін ойнап бересіз бе екен? Әме, былай қылайын. Мен бір 10 жыл ілгері бір жас күнінде жасылған бір қазақ қызға деген аным бар, соны айтып берейін. Қазақ қызға деген аным? Қазақ қызға. Бұл әнді, бұл әнді жасылған себебім, мен дос балам, бір қазақшыға қызды жақсы көріп, алары семьясыменен өзтер қордайлық, Бішкекте тұрып қалысқан, өте әдемі шырайлы қыз. Анан ошо қызды сүйіп қалып оорғаннан мен өзіме қабылдап жасқанмын со. Тамаша. Ошол әнді айтып берейін, да? Мархабат. Қанатың керген менің қарлығашым, ех қашан ақ сүйіңе қандырасың, қырғыздың қыздарына көңіл бұрбай, қарашы қазақ қысқа жалдырашым, үстінде жүрсем, жүрбесемді ақ бұлыттың, ұлымын жақсы адамның жақсы ұлыттың, қандай деп түпкітегі чоғышылова, қырғызмын, болғандадан ақ бұрытмын, айтасың сырларыңды, ойларыңды, алыста айлыңды, қордойыңды, менің де айлым алыс деген болып, ақырың қармап қойым қолдарыңды. Астын үстін болса жер чайпалбаған, абдан семіз атаң бармай паңдаған, шешеңді айттым әлі тікенектей, шей-шеуін ұйжеген сайқайлаған, атенесін тартпаған қарлығашым, айтшы қачан сүйіңе қандырасың, бүтті сені түйелік қыламын деп, бүгін мұна қазақша балдырашым, білінбей бе туғандар маңдырашым деген. Тамаша. Яғни мен түсінігім бойынша бұл сіздің досыңыздың қазақ қызына деген сезімін сіздің ақындығыңыз арқылы жеткізу болған. Тамаша, керемет. Олай болса, Жұлдызбек мырза, бүгінгі біздің бағдарламамызға келгеніңізге көп рахмет сізге. Толағай табыстар тілейміз. Рахмат. Деме, бұл қазақ қырғыз ошол дүниеде, әлемде Түндік Корея мен Түштік Кореядан кейін келе, ұшу бір туған ел қазақ қырғыз ел. Сөйлесі сөзіміз, ырдасы әніміз оқшыз. Ошол елге тыныштық болсын, ел аман болсын, ел ішінде біз аман болалы. Рахмат. Рахмет, өзіңізге де шығармашылық табыстар тілейміз. Құрметті көрермен, біздің әріптесіміз Темірбек Жүргенов атындағы өнер колледжінен оралған екен. Сөз кезегі тілшілерімізде. Т
Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы мен колледжі бір-бірімен сабақтаса жұмыс істеп келе жатқан білім ордаларының бірі. Бұрыннан қалыптасқан дәстүр бойынша өнер колледжі кезекті рет мәдени көпшілік шарасын атап айтқанда көрме ұйымдастырып, концерттік бағдарламаны көпшілік қауым назарына ұсынды. Дәстүр бойынша біздің колледж балалары жылда өздерінің көрмесімен үлкен концерттік бағдарламасын дайындайды. Биылғы біздің үлкен шарамыз ол Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған. Өткен бұл үлкен шараның өзіні біздің елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы өзінің жолдауында атап кеткен болатын. Өткені биылғы жыл ол біздің ұлттық тарихымыздың ұлықталатын жылы деп ол кісі сөйтіп айтқан болатын. Соған орай біздің енді колледжімізде, академиямызда үлкен бір үлес қосудамыз. Актерлік, хореографиялық және вокал өнері бойынша оқу беренген колледж студенттері концерттің шымылдығын театрлық қойылыммен ашып, одан әрі оқытушы Зияда Наги қызының жетекшілігімен «Аққу елім Қазақстан», «Заманай», «Нью-Йорк» атты әндерді қормен әуелете шырқады. Актер өнері мамандығы бойынша колледждің соңғы курсында оқып жатқан Жанерке мұндай концертке биыл үшінші рет қатысқандығын айтып, қуанышын бізбен бірге бөлісті. Биылғы концерт ол Қазақ хандығының 550 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Көптеген еңбек арқылы келеді ғой бұның барлығы. Біздің мамандығымыз ол үлкен еңбекті талап етеді, себебі ұстаздарымыз айтады, 99% еңбек тек 1% ғана талант деп. Сондықтан да көптеген еңбектің арқасында бүгін сахнаға шықтық. Және де осындай дәрежеде сахнада өнер көрсетуіміз ол біздің ұлағат ұстаздарымыздың арқасы. Аталмыш мәдени шараның басты ерекшелігі Қазақ хандығының 550 жылдығымен сабақтас өткізіліп отырғандығы. Сондықтан да студенттердің ұлттық өнерді осылайша насихаттап, қазақ халқының дәстүрлі құнды жәдігерлерін тағы бір рет көпшілікке паш етуі көңілді марқайды. Ольга, кеше газеттен Алматы облысының бір атақты аңшысы бір бүркіт екі тазысымен 3 айда 115 түлкі, 3 қасқыр және 4 борсық аулағанын оқып білдім. Мәссаған. Негізі саятшылық біздің халқымызға тән тарихы сонау ғасырлардан бастау алатын кәсіпті көнер ғой. Және оған көңіл көтеруге, табиғатта қызықтап сейір құрған негізделген спорттың бір түрі деп қарауымызға да болады. Дұрыс айтасың. Біздің әріптесіміз Арайлым бүгінгі сюжетін саятшылық өнерге арнаған екен. Қош келдің Арайлым. Қайырлы таң Арайлым. Арайлым, мұражайда болыпсың. Жалпы мұражайда саятшылыққа қатысты қандай жәдігерлерді кездестірдің? Мен бүгінгі бағдарлама көрермендерін Алматы қаласы тарихы мұражайындағы көне жәдігерлер 18-19 ғасырға тиесілі сол замандағы ер азаматтардың аңшылықта, саятшылықта қолданған құрал жабдықтарымен таныстырамын. Ал жекелеген экспонаттарға мен өз сюжетімде тоқталамын. Жалпы қазақ халқы саятшылық өнердің бабын білген, оны өнер ретінде меңгерген халықпыз. Сондықтан сенің дайындаған сюжетің көрермендерге ұнайды деген сенімдемін. Біз кезекте сюжетке береміз. Жетісу өлкесі Қазақ даласындағы құсбегілік өнердің дамыған ортасы болғандықтан, 19-шы ғасырдың бірінші жартысында өмір сүрген жетісулық құсбегі Жалайыр Шора туралы ел аузында аңыз әңгімелері өте көп. Шораның құс ұстау, үйрету, бүркіт баптау, сынауда тәжірибе тәсілі ерекше адам болған. Бұл туралы Сапарғали Бегалиннің Қыран поэмасында, Қалқа Жапсарбаевтың Шора құсшының әңгімесі дастандарында айтылады. Мұражай мүйісі айдарының кезекті тақырыбына арқау болған саятшылық өнерімен байланысты құрал жабдықтардың көне түрлерін Алматы қаласы тарихы мұражайынан таптық. Бұл бүркіттің жабдықтары, құрал жабдықтары, мысалы мына томаға бұл бүркіттің басына кигізеді. Бұл теріден жасалынған томағаның көзінің түсі, бүркіттің көзінің түсінде кең етіп сыртқа қарай қуыстау етіп жасайды, және бұнда саңылау болмайды. Ал тұмсығының түсі ойылып келген, ал тұмсығы сыртқа шығып тұру үшін. Ал оның төменгі жағында тамақ бауы бар. Жоғарғы бөлігінде ілмек айдар дейді. Бұл ілмек айдар құсбегінің саусағына еркін іліну үшін бүркіттің басына шешіп алынған кезде. Егер киіз үйде томағасыз бүркіт отырса, ол кез келген қыбыр-жыбырға алаңдап жәндіктерге шауып қанат құйрығын тоздыруы мүмкін. Егер томағалы бүркіт болса, ол тыныш мазасынданбайды.
Саятшылық кезінде аса маңызды рөл атқарған бүркітші құралдарының жасалу техникасына да терең мән берілген. Көбіне қолдан келсе оны иесі өзіне ыңғайлы етіп дайындап отырған. Құсбегілердің тағы бір құралдарының бірі бұл биялай. Биялайды құсбегілер өзінің қолын жарақаттама алмас үшін бүркіттің тырнағы өткір болғандықтан, оның қолына зиян келтірмес үшін осы биялайды киетін болған. Құсбегілердің тағы бір құрал жабдықтарының бірі, бұл бүркітке беретін, тағам беретін ыдысының бірі, ол жем сапта аяғы деп аталады. Жем сапта аяғы бұл ағаштан жасалады. Оны ешқашан бүркітшілер бүркітке арнайы табақты темірде немесе басқа да металдардан жасамайды. Міндетті түрде ағаштан жасау керек. Өйткені бүркіттің тұмсығына зиян келмеу үшін осындай ағаштарды көптеп қолданады. Құсбегі атқа мінгенде оң қолына биялайын киіп, бүркіттің шолақ бауынан ұстай қондырып, қолын балдақтың ашасына қойып, балдақтың төменгі басын ердің оқпанына тіреп алады. Ал сол қолмен аттың тізгінін ұстап, әрі томаға тартуды атқарады. Аңға шыққан кезде бүркітшілер қолы талмас үшін осы балдақты қолданған. Өйткені себебі бүркіттің салмағы өте ауыр болады. Бұдан оны ұзақ уақыт аңға шығып жүрген кезде қолдары талмас мақсатында осындай балдақты қолданған. Балдақтың ұзындығы 2-3 қарыс болады. Сантиметрмен есептегенде 45-55 сантиметрдің көлемінде. Және бұл балдақтар да ағаштан және теріден жасалады. Түзге алып шыққан құстың жемін салуға арналған бұйым саяттағы құсбегі белбеуіне байланған. Оған түлкі, қояндардың сирақ сан қолдары, малдың ұзын тарамысты бұлшық еттері сияқты сәл кептірілген құнарлы жем салатындықтан оны кейде құнарғалта деп те атайды. Қазақ халқында белдіктердің түрлері өте көп. Соның бірі бұл кісе белдік. Кісе белдікті бүркітшілер көп қолданған. Мысалы, мына кісе белдікте бүркітшілер өздеріне қажетті құрал жабдықтарын онда арнайы қоржындарға салып отырған. Мысалы, мына қоржынға бүркітке қажетті жемдерін осы қоржынға салып аңға шыққан. Кісе белдіктер теріден жасалады және бай ауқатты кісілер бұны кісе белдікті алтын жалатып немесе күмістен жасап жатады. А мына алдарыңызда отырған экспозиция бұл алтынмен жалатылған күміс белдіктің түрі. Қазақтың әйгілі құсбегісі жалайыр шораға байланыстаңызда аспанға ұшсам қанатым талады, жерге қонсам жалайыр шора алады деп қыран құстар мұңшаға деген. Қазақ аңшылары өздерінің терең танымының арқасында аңшылық саятшылық үшін жүйрік ат, қыран құс, құмай тазы сияқты жан жануарлардың тілін тауып қалауына көндіре алған. Әсіресе қыран құсты баптаудағы ғасырлар бойы жинақталған мол тәжірибесі шын мәнісінде әрі өнер, әрі терең біліктілік. Рас, бүгінде саятшылықты серік етіп қыста қансонарда аңға шығып жазда құс салатын саятшылар мұның бәрін жақсы біледі деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, ел арасында ата кәсіпті ардақ тұтқан саятшылардың арқасында бұл өнер ұмытылмайды, жанданып дами түседі деген сенімдемін. Рахмет Арайлым, біз болашақта да өзіңнен осындай қызықты сюжеттер күтеміз, ісіңе сәттілік тілейміз. Ал біз құрметті көрермендер, бағдарламамызды одан ары жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, көктемнің ұлы мерекесі Наурыз жақындап келеді. Білім және мәдениет арнасы алда келе жатқан ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесін ұлықтап, оны лайықты атап өту насихаттау мақсатында Наурыз жыр ақындар мүшайрасын ұйымдастырып отыр. Ақпан айының басынан бастап ақындардың Наурызға арнаған өлеңдерін қабылдау жүріп жатыр. Өлеңдеріңізді білім және мәдениет телеарнасының www.bmtv.kz сайтына және Наурыз жыр 2015 электронды поштамызға жолдауларыңызды өтінеміз. Өйткені жеңімпаздарымызды айқындауға әлі бірер күн уақытымыз бар. Сонда да шабытына қамшы басқан ақындарымызға тек қана сәттілік тілейміз. Ал біздің таңғы жүздесуіміз осымен өз мәресіне жетті. Эфирде кездескенше аман сау болайық ағайын.